Құрметті көрермендер, Сыбала жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 23-27 қараша аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Агенттік төрағасы Алиш Бекбаев, экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиевпен бірге экологиялық бақылау, су ресурстары, геология, орман шаруашылығы және жануарлар әлемі мекемелерінде жемқорлық құқық бұзушылықтардың алдын алу мәселелеріне арналған отырысқа қатысты. Кездесуде агенттіктің су ресурстары, экологиялық реттеу және бақылау, орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитеттерінде жүргізген жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдауларына қатысты жұмыс нәтижелері қаралды. Агенттік төрағасы жүргізіп жатқан жұмыста ашықтық деңгейін арттыру қажеттігіне ерекше назар аударып, табиғи байлықты сақтау және көбейту біздің халық пен ұрпақ алдындағы киелі міндетіміз екенін атап өтті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысының шетелдік ең үздік ведомстволардың бірі Гонконгтың сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі тәуелсіз комиссиясының комиссары Саймон Пэмен онлайн кездесуі өтті. Тараптар жемқорлыққа қатысты жағдайды түбегейлі өзгертуге мүмкіндік берген Гонконг әріптестерінің тәжірибесін талқылады. Алиш Бекбаев Гонконгтық әріптестерін елімізде жүргізіліп жатқан реформалармен және жемқорлыққа қарсы заңнамалық бастамалармен таныстырды. Өз кезегінде Саймон Пэ Қазақстанның жемқорлыққа қарсы іс-қимылдағы және мемлекеттік қызметті реформалаудағы жетістіктерін атап өтті. Ведомстволар талдамалық зерттеулерінің нәтижелері мен оқыту іс-шараларымен және екі жақты сапарлармен алмасу аясында ынтымақтастық туралы келісімге келді. Агенттік алаңында Алиш Бекбаевтың Американың Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісінің орынбасары Теодор Линкпен, Нидерланд Корольдігінің төтенше және өкілетті елшісі Андре Карстенспен жемқорлыққа қарсы іс-қимыл саласындағы ынтымақтастық мәселелері туралы халықаралық кездесуі өтті. Кездесуде бірлескен жобалар мен ынтымақтастық мәселелері талқыланды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысының төрағалығымен мемлекет басшысының коронавируспен күрес іс-шараларын іске асыру барысында жемқорлықтың алдын алу және жолын кесу жөніндегі тапсырмаларын іске асыру туралы кеңес өтті. Онда тиісті құрылымдық бөлімше басшылары атқарылған жұмыстар туралы баяндап, төраға тиісті тапсырмалар берді. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларының тұрғындарын онлайн режимде қабылдап, олардың шағымдары бойынша тиісті тапсырмалар берді. Агенттік төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов 9-ші азаматтық форумның аясында үкіметтік емес ұйымдардың өкілдерімен онлайн кездесу өткізіп, ашықтық және азаматтық қоғамды жұмылдыру мәселелеріндегі агенттіктің 10 тәжірибесі туралы баяндама жасады. Кездесу қорытындысы бойынша форумға қатысушылардың барлық ұсыныстары агенттік басшылығының назарына алынды. Агенттіктің антикорлар жобасының аясында Республикалық арнайы мониторинг тобы жетекшісінің орынбасары Дәуреш Баталованың, агенттіктің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы Ерлан Жалмағамбеттің, Қазақстан Даму банкі акционерлік қоғамының Капайс қызметінің басшысы Алма Аймурзинаның, Нарық сараптамасы және мониторинг орталығы директоры Серікбек Ешібектің қатысуымен тікелей эфирде онлайн сұхбаттар өтті. Жалпы барлық аумақты департаменттерде 212 сыртқы сарапшы спикер мен түрлі сала өкілдерінің қатысуымен 266 тікелей эфирі өтті. Сондай-ақ антикорню жобасының аясында стратегия және жедел басқару департаментінің басшысы Нұрлан Жақсымбетовтің, республикалық адалдық алаңының жетекшісі Төреген Байғұловтың, президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының қызметкері Ержан Жаровтың қатысуымен агенттіктің қол орталығының адалдық алаңының 10 айдағы жұмыс нәтижелері және жемқорлыққа қарсы комплайенс туралы онлайн брифингтер өтті. Агенттіктің бастамасымен еліміздің барлық өңірінде мемлекеттік мекемелердің ашықтығы мен қолжетімділігін қамтамасыз етіп, азаматтарға жылдам әрі сапалы қызмет көрсетуге арналған сервистік әкімдіктер ашылуда. Осы аптада Түркістан облысының Қазығұрт, Шардара және Жетісай аудандарында сервистік әкімдіктері ашылды. Сондай-ақ Атырау облысының Қызылқоға ауданы мен Жамбыл облысының Жамбыл ауданының әкімдіктері сервистік үлгіде қызмет көрсетуге көшті. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 336 тікелей эфир өткізіліп, 198 мыңға жуық адам қамтылды. 7 кездесу ұйымдастырылып, 15 түсіндіру видеоролигі жарияланды. Әйелдерге қатысты зорлық-зомбылыққа қарсы күреске арналған халықаралық күнге орай жоба жетекшісі адвокат Айман Омарова тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселелері бойынша онлайн кеңестер берді. Сонымен қоса аталған күнге орай агенттіктің барлық аумақтық департаменттері тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселелері бойынша құқықтық кеңестер беріп, тақырыптық акциялар өткізуде. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Астана кәсіби спорт клубы мен Астана Протим велокомандасының үш басшысына қатысты велоспортты дамытуға бөлінген 520 миллион теңгені ұрлау фактісі бойынша қылмыстық істі аяқтап, сотқа жіберді. Тағы бір айыпталушы халықаралық іздеуде, оған қатысты тергеу жалғасуда. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаментерінің 23-27 қараша аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілеріндегі парақшаларында жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар!